Әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Соңғы 8 жылда Алматының Алатау ауданына құйылған инвестиция көлемі 32 есеге артқан. Аймақ қазір жұртшылық үшін жайлы жаңа орталыққа айналған. Бұл ауданда биылғы универсиаданың басын сандыра Алматы арена мен атлеттер қалашығы орналасқан. Жақын маңда 15,6 мың пәтерлік шағын аудан, соның ішінде ескі үйлер бағдарламасы бойынша 9 қабатты 2 үй бой көтерген. Алдағы 3 жылда тағы 16 мың пәтер пайдалануға берілмек. Жалпы көлемі 720 тонна Қазақстан астығы тиелген 32 контейнер шығыс қытайлық Ляньюньгань порты арқылы Вьетнамға жеткізілді. Бұл тарихи оқиға еліміз бен Қытайдың көлік компаниялары арасындағы өзара іс-қимыл жоспары бойынша жүзеге асты. Барлығымыз ұзақ уақыт күткен екі ел үшін де маңызды оқиғаға куә болып отырмыз. Қазақстан мен Қытайдың көлік компанияларының өзара тығыз іс-қимылының арқасында еліміз алғаш рет Вьетнамға астық экспорттау мүмкіндігіне ие болды. Астықты алғаш рет жөнелтуді Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының еншілес кәсіпорны Ляньюньгань қаласындағы Қытайлық Қазақстанда халықаралық логистикалық компания мекемесімен бірлесе отырып жүзеге асырды. Жалпы Қазақстан астығын Вьетнамға жеткізу, бір белдеу, бір жол бағдарламасын жүзеге асыруға зор үлес қосады деп мәлімдеді Қытайдағы Қазақстан елшілігінің кеңесшісі Сәуле Нұрғалиева. Елімізде чехиялық капиталдың қатысуымен 185 бірлескен кәсіпорын тіркелген. Қазір олардың 107-сі нәтижелі жұмыс істейді. Чехия елімізге автокөліктер және оның бөлшектерін тасымалдап, жиһаз, электр жабдықтары, шыны өнімдері және фармацевтикалық тауарларды сатады. 2005 жылдан бері бұл мемлекеттен тартылған инвестиция көлемі 186 миллион долларды құраған. Екіжақты әріптестікке Қазақстан-Чехия үкіметаралық комиссиясы оң ықпал еткен. Сол арқылы экономикалық байланысты бекемдеуге бағытталған 16 халықаралық келісім жүзеге асып келеді. Табысты адам өзін жоғары бағалайды, бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.